Ал оңтүстік Қазақстан облысы Отырар ауданындағы көпқабатты тұрғын үйлер мен әлеуметтік нысандар жер астында шығып жатқан ыстық сумен жылытылады. Жұрт жиі бас соғатын халыққа қызмет көрсету орталығы мен коммерциялық нысандар да термалды жылу жүйесіне қосылған. Оған от жағып шығындалып жатқан жоқ. Экологиялық жағынан да тиімді, әрі бағасы да әлдеқайда арзан, дейді жергілікті әкімдіктегілер. Енді аудан орталығы Шәуілдір ауылында кәріз жүйесі де іске қосылып, алдағы жылдары газ да келеді. Ал жылумен қатар емдік қасиеті бар ыстық суға қол жеткізген зейнеткерлер бұл бастамаға дән риза. Сырттағы орай нөлден төмен болғанымен жалғасқан айван пәтеріндегі термометрдің қызыл тілі жоғары көтерілген. Зейнеткер үйіне жылу келген соң асханасын толықтай қайтадан жөндеп шығыпты. Жалғас апай 20 жыл бойы отын тасып күл шығаратын, қабырғалары ыстанып, жылда оны әктеп әлекке түсіп жататын. Енді ол қиындықтың бәрі артта қалды. Жылудың бағасы да қарапайым халықтың қалтасына қонымды, дейді зейнеткер. Жылу су, мұздай су тегіс барлығымыз бар. Ұрыстарға да жақсы, өзіміз әрі жуынып шайынғанымызға да. Бұрын, мысалға, 3 тонна көмір жағам, әр тоннасын 12 мың, 13 мың әкелеміз. Оны әкеліп беруіне тоннасына ақшалады ғой, жаңа 2-3 мың алады, бір тірешкі жыңғыл аламыз. Оны мысалға 15 мыңға, кейде арзанда болса 10 мыңға әкеліп береді, оны пұтатамыз, оған да ақша береміз. Қазір тек қана 5 мың төлейміз. Аудан орталығында жалпы дәл осында көпқабатты 22 тұрғын үйдің ішкі құбыр жүйелері жөндеуден өтіп, жылу жүйесіне қосылған. Сонымен қатар қос қабатты үйлердің шатырлары жөнделіп, қасбеттері әрленген. Ол көрініске жақсы. Ал көпшілік жиі бас соғатын халыққа қызмет көрсету орталығы да осы термалды сумен жылытылады. Тамның құжатын туырлағы келдім. Отыратын жер негізі жылы, жақсы. Терлеп жүрмін, фото болды. Міне жылы жүйеміз ұсты, мен қолымен ұстап, балалар бұны ұстай алмайды. Біз орталық жылы жүйесімен жылтамыз. Емдік қасиеті бар ыстық судың шарапатын балабақшаның бүлдіршіндері де көріп отыр. Түскі ас ішіп болған соң ойын балалары жатар алдында қолдарын жылы суға жуады. Шашпа. Шәуілдір ауылының маңында жер астынан шығып жатқан дәл осындай 9 ұңғыма бар екен. Соның қазіргі таңда тек 4-ауы ғана пайдаланылды. Жер астынан шығып жатқан судың температурасы плюс 70 градусқа дейін жетеді. Егер қыс ауасында судың жылылығы төмендейтін болса, оны плюс 10-15 градусқа дейін көтеретін арнайы қазандықта орнатылған. Жер астынан шығып жатқан термалды суды пайдаланудағы басты мақсат бюджеттің қаржысын үнемдеу. Одан қоса экологиялық жағынан тиімді. Отыр ауданының жаңа Шәуілдір орталығындағы жылу жүйесінің тарифі 74 теңге шаршы метрге, яғни облыс көлемінде ең төменгі бағада. Жалпы 12 шақырымға созылып жатқан жүйедегі су айналымын қалыпты ұстап тұру үшін сорғыда орнатылған. Сол құбырмен 300 абонентке жыл 12 ыстық су беріледі. Жергілікті әкімдіктегілер тағы бір ұңғыманың көзін ашып, қосымша қор ретінде ұстап отыр. Болашақта аудандағы жеке үйлерге де жылу беру жолдары қарастырылып жатыр екен. Қаныш Жүнісбеков, Ерболат Әбішұлы, Махамбек Мұрат, оңтүстік Қазақстан облысынан 24 кезет.